Соңғы кезде әлеу желі әсіресе TikTok Еркебұлан Тоқтар мен Айжұлдыз Адайбекованың сурет видеоларына толып кетті. Жұрт оларды жұп деді, бірақ бұл ақпартқа қатысты Айжұлдыздың өз айтары бар. Айжұлдыздың жаңалықтары көп, жақында Дубайға барып келді. Жалғыз емес. Еркебұлан Тоқтармен не байланысты? Дубайда жақсы достарымыз бар. Солар бізді рекламный ролике өздері арнайы шақырды. Они все нам оплатили, как положено. Барлығы қаланы көрсетті, қыдырды. Бізде еш ораза болған, ауза шаққа күшті-күшті жерлерге апарды. Сондықтан да бұл поездка өте қызық болды. Неге екеуіңді ғана шақырды? Себебі екеумізді стористен киноға бірге түсіп жүргенімізді көрді. Сол ұнатқан шығар мүмкін, как мы элементарно, допустим, смотримся, да, на экране. Ол жарнама берушілердің де бір өзіндік планы болған сияқты ғой, бір хайп жасап қалу деген сол волнамен. Жоқ, басында просто басында мынандай болды. Екеумізде бір сурет салғымыз келеді. Бірақ білеміз да, жұрттардың барлығы ден хайповать етеді, бізді қосады, мысалы неше түрлі нәрсе айтады. Сондықтан да екеуміз бүйтіп бөліп бөліп салып жүр, бірақ бәрібір жұрттар расследование жасап, болмаған нәрсені болғандай қылып айтып, неше түрлі нәрсе болды да. Сондықтан да бір кезде былай жүруге болмайды, не болса да айтайық деп сториске шықтық. Иә, Еркебұлан мен Айжұлдыз жұртқа бәрін түсіндірді, дос екендерін айтты. Дегенмен Адайбекованың көңілі түскен жігіт бар болып шықты. Жігітің бар ма? Ұнататын? Эксклюзив жасашы НТК-ға. Ұнататын адам бар. Көп болды ма сөйлеші? Жолским алкоголиком. Көп болды, жоқ. Джули жігіті жайлы ашылып айта қоймады. Қалай, қай жерде танысқанымыз туралы уақыты келгенде айтып беремін деп сөзден қашты. Бірақ біздің қалталыма деген сауалымызға оң жауап қатты. Осындай бай жігіт ба? Өте жақсы адам. Мен негізі жеке өмірімді сіздер еш жерден таппайсыздар. Таппаймыз, таппаймыз. Менің жеке өмірімді мен тұрмыс құрып, әден ұжы аяғым ауыр болған кезде мүмкін, бірақ білесіздер. Мен сондай жаным негізі. Бірақ тойыма шақырмаймын. Айжұлдыздың сөзіне қарағанда аз күнде тойдың ауылы да алыс емес дей. Не дейміз, Жанар Айжанованың жалғызына бақыт тілейміз.